Шымкентте туристик полиция 2020 жылдың ақпан айынан бері жұмыс істейді. Олар Арбат, Наурыз алаңы, Орталық саябақ, Қошқар атасында адам көп шоғырланатын орындардың тыныштығын күзетеді. Себебі қалаға ағылған туристер саяхатын осы маңнан бастайды. Ал тәртіп сақшыларының жұмыс уақыты 24 сағат. Туристик полиция қызметкерлері бізде 24 сағат. Туристер көп шоғырланған жерлерде жүреді. Және олардың қоғамдық қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Олар келген жағдайда бізге ақпарат бойынша жүгінеді. Біз оларға ақпарат береміз, кеңес береміз. Жалпы келген туристерге үш тілде, яғни өзіміздің ана тілде, ол туристер біліп атқанда орыс тілінде және бізде ағылшын тілде ақпарат береміз. Біздің туристік қызметкерлері, туристік полиция қызметкерлері ағылшын тілін өте жақсы меңгерген, кез келген туристерге әрдайым осы кезге дейін барлығына ақпарат беріп, әрқашан көмектескенбіз. Туристік полиция қызметіне тек қауіпсіздікті қадағалау жұмысы кірмейді. Қонақтарды қызықтырған сұрақтарға жауап беріп, бағыт-бағдар көрсетеді. Соңғы бір айда 1000-ға жуық азамат туристік полицейдің қызметіне жүгініпті. Полиция деп арнайы бір жоба құрдық. Бұл енді бұл кәдімгі ДВД-ның сотрудниктері. Бұл жердің қызметі осы жерде, мысалы, иностранец болып қалуы мүмкін. Бұл кісілер шетел тілін білетін азаматтар, бір жағдай болып қалып, бір не қауіп төніп атса, осы кісілер арнайы туристік полиция ретінде ашқанбыз. Бұл кісілердің даже өзінің формаларда андай простой ғой да. Айта өтейік, туристік полиция пункті Арбат саябағында орналасқан. Ал қаладағы туристік аймақтарда 25 полиция қызметкері жұмыс істейді. Қызметкерлердің барлығы арнайы бейнетіркеуішпен, планшетпен, рациямен жабдықталған. Олар қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде қызмет көрсетеді. Нұрлан Паизов, Владимир Соколов, Мадижа Парханов, Нарньюз.